2002 жылы Орталық Азия елдері Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан арасында экономикалық және саяси ынтымақтастықты арттыруға бағытталған келісімдер жасалды. Келісімдердің негізгі мақсаты өңірдегі тұрақтылықты қамтамасыз ету, шекарааралық ынтымақтастықты күшейту және қауіпсіздікті қамтамасыз ету болды. Елдер су ресурстарын тиімді пайдалану және экологиялық мәселелерді шешу жөнінде бірлескен шараларды талқылады. Сонымен қатар, сауда-саттықты дамыту мен инфрақұрылымды жақсарту арқылы экономикалық өзара байланысты нығайту қарастырылды. Келісімдер аясында мәдениет, білім және ғылым салаларында тәжірибе алмасу бағдарламалары да енгізілді. Сондай-ақ өңірдегі терроризм мен экстремизмге қарсы бірлескен әрекеттерді үйлестіру мәселелері де қаралды. Нәтижесінде Орталық Азия елдері арасында сенім орнап, көп салалы ынтымақтастықтың негізі қаланды.